Ұлболсын Ергешова бүгін тұмауға қарсы вакцинаны алғашқылардың бірі болып қабылдады. 70-ден асқан зейнеткер жылда екпе салдыртып, жоқпалы аурудан қорғанатынын айтады. Екпенің арқасында 10 жылдан бері тұмау ауруына шалдықпаған әжей салауатты өмір салтын ұстануды да ұмытпаған. Жылда алам қалдырмай, себебі аурудың алдын жеңілдетеді деген үмітпен алам. Бірінші алла ғой, екінші осы вакцинаға мен өте сенем. Себебі бұл қанша тексеруден келе жатқан нәрсе, нәтижесі бар. Жұрттарға айтар едім, әй, аның керек жоқ, мынаның керек жоқ демей, бұны бекерге ойлап тапқан жоқ, солдықта салдыру керек. Бүгіннен бастап қаладағы медициналық мекемелер жаппай егу жұмыстарына кірісіп кетті. Биыл 106155 шымкенттікке тұмауға қарсы вакцина тегін салынбақ. Оның ішінде тәртіп сақшылары, жүкті әйелдер, диспансерлік есепте тұрған балалар мен ересектер, мұғалімдер, медицина қызметкерлері мен бір жасқа дейінгі балалар, зейнеткерлер және созылмалы аурумен есепте тұратын пациенттер бар. Инфекциялардың ішінде ең қауіптісі тұмау болып келеді, грипп. Оның ең қауіпсі осы тұмаудың асқынулары. Сондықтан осы тұмауға қарсы қазір екпе жүргізу науқаны басталды. Ол бірінші қазанна 15-ші қарашаға дейін болады. Және жүкті әйелдер бірінші желтоқсанға дейін екпе алады. Өздерінің жергілікті емханасы тіркелген бойынша. Айда кетейік, тұмауға қарсы вакцинаны ақылы түрде жасата аласыз. Екпенің құны 1600-2800 теңгенің аралығында. Бұл үшін өзіңіздің тұрғылықта мекен жайыңызға қарасты емханаға барсаңыз болғаны. Немесе қаламызда осы тұмауға қарсы иммундау мақсатында бір емес 4 бірдей мемлекеттік және жекеменшік медициналық мекемелерден жасақталған арнайы бекеттер жұмыс жасайды. Бізде қалада Орынбай клиникасында ғанила айтып көрсеңіз сақ тіпті бірінші поликлиниканың филиалында сол жерлерде мына дәуметті 3 жерде ақылы биыл жоспарлап отыр жүргіземіз деп. Жыл сайын елімізде халықтың 20% тұмаумен ауырады екен. Ал бұл ауру түрі асқынса, адамның миына, жүрегіне тигізер қатты әсері бар. Сондықтан иммундық жүйені күшейткісі келген әрбір шымкенттік өзі тіркелген емханаға кез келген уақытта баруларына болады. Медицина мамандары тұмаудың бірден бір емі екпе деп отыр. Лаура Нақпызы, Нұрғали Қошанәлиев, Саят Асанханов, отырар телернасын жаңалықтар қызметі.